Амансыздар ма, кымбатты телекөрермендер. Дәл қазір өздеріңізбен бірге тікелей эфирде талқы денсаулық бағдарламасы. Үйлерінде кішкентайлары бар ата-аналар болса, ата-апалар болса, экранға жақынырақ отырсаңыздар болады. Себебі біз бүгін кішкентай балаларды қалай омыраумен емізген дұрыс және түрлі аурулардың алдын қалай алуға болады. Осы және өзге де сұрақтар төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, бала денсаулығына қатысты бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз 410936, ал Талдықорғанның коды 872-82. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы балалар дәрігері Жанар Тұрысбекқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, қош көрдік. Иә, Жанар ханым, ең бірінші осы қазір жаңадан босанған жас сәбилерде бар шығар біздің көрермендердің арасында, омырау сүтінің ерекшелігі туралы айтып берсеңіз. Яғни қазіргі таңда біз яғни бала дәрігерлері аналарымызға жаңадан босанған міндетті түрде омырау сүтіменен емізуге кеңес береміз. Өйткені омырау сүті яғни әйел адам жүкті болған уақыттан бастап организмде гормоналдық өзгерістердің әсерінен, пролактин гормонының әсерінен омырау бездерінде өндіріле бастайды. Яғни нәресте туылған уақытта бірінші тәуліктен бастап малазива өндіріледі, жиналып. Яғни соны міндетті түрде балаға емізу керек, өйткені оның құрамында ақуызға өте бай, көмірсуларға бай, сонымен қатар майларға қаныққан болып табылады. И ананың организмінде бар иммунитет жоғары мөлшерде беріледі осы ана сүті, омырау сүті арқылы. Яғни нәресте туылғаннан бастап біз міндетті түрде, егер де қарсы көрсеткіштері болмаса, омырау сүтімен қоректендіруге кеңес береміз. Осы жерде тоқтала кетсек, жалпы ана сүті қай кезде, жүктіліктің қаншаншы кезеңінде пайда болады? Ананың яғни сүті әйел адам жүкті болған уақыттан бастап, яғни үшінші триместрда омырау бездері дайындалып бастайды. Үшінші кезеңінде? Иә, үшінші кезеңінде. Яғни толуға жақындаған уақытта. Сол кезде сүт жинала? Сол кезде, иә, сүт жинала бастайды. Ана толған уақытта, яғни бала организмінен шығып, кіндік кесілген уақыттан бастап, ол жерде малазива қалпына келіп, яғни сүт шыға бастайды. Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз. Қабылдаймыз. Қайырлы күн. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба. Айта беріңіз. Менің кішкентайым бір жас бес айда. Соны мен емшектен шығарған болатынмын. Өзім қазір қайтадан көтеріп қалдым. Сол емізу вообще міндетті ма, или емізбеу дұрыс па? Жаңағы бір жас бес айлық қызым көп ауырады уже, екі айдай болды. Бірақ қазір емеді ма, емізсеңіз? Арасында еміп алады. Жылап, мазасызданып кетеді, арасында емізіп қоямын. Қазір сүт бар ма негізі өзіңізде? Сүт жоқ. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Баласы бір жас бес ай, өзі жүкті. Бірақ сүт жоқ, емет дейді. Қандай кеңес бересіз? Яғни біз негізінде, егер де омырау сүті бар болса, екінші жүктілік жоспарлану керек қой міндетті түрде. Егер екінші жүктілік болмаса, нәрестені, яғни баланы біз екі жасқа дейін міндетті түрде емізуге кеңес береміз. Бұл кісі енді екінші балаға ауыр аяқты болғандықтан, негізінде емшек сүтінен омыраудан алғаны дұрыс. Өйткені организмде екінші нәресте қалыптасып жатқаннан кейін гормоналдық өзгерістер болады. Және ол балаға да дәрумен керек, иә? Иә, ол балаға да дәрумен керек. Сонымен қатар емізіп жатқан омырау сүтінің құрамы өзгеріп кетті қазіргі таңда. Ол сүтпенен тамақтандыру арқылы жаңа бір жарым жасар баланы екі балаға да зиян келеді. Іштегі нәрестеге де, и сырттағы бір жарым жастағы балаға да. Қазіргі таңда енді бала есін жиып қалған бала болғаннан кейін, яғни әдет болып қалған қайта-қайта омырауды сұрауы. Егер мүмкіндік болса, туыстарына, апаталарына жіберіп бір жетіге баланы, иә, қасынан алшақтатса, бала ұмытады. Сонымен қатар қазіргі таңда адаптированный сместер бар ғой, егер бала сүт болмайды ғой, бірақ өзінің омырауында. Омырауында жоқ, уже сүті жойылу керек, иә, тартылады сүт. Яғни қазір әлсіз дейді балам.
ауырып жатыр дейді ғой. Ауыратын себебі өткен қазір көктем. Көктемгі мезгілде өзіңіз білесіз, иммунитет төмендейді. Баланы резко сүттен айырған ол да бала үшін стресс болып табылып отыр қазіргі таңда. Біз көбінесе кеңес береміз ата-аналарға емшек сүтінен айыруға күн салқын уақытта, яғни күздің айларында береміз. Өткені жаз бойы бала көкөністі жеміс-жидекті жеп, иммунитетін жоғарылатып алады да, и емшек сүтінен айырған кезде бала ауырмайды. А көктем уақыттарда, жаз уақыттарда емшек сүтінен айыратын болса, ол ішек инфекциясына шалдығы мүмкін бала, іші өтіп, салмақ тастауы мүмкін, сонымен қатар иммунитет төмендегендіктен жиі ауыру мүмкін. Осы баланы әлсіздендіріп көп ауырмау үшін, мысалы осы көрерменіміз хабарласып жатыр ғой, балаға қандай тағамдарды берген дұрыс, ана сүтінің орнын баса алатын? Қазіргі таңда дәрумен жинай алатын. Мына бала 1,5 жаста, яғни адаптированный сместер бар, емшек сүтіне, яғни омырау сүтіне жақындатылған сүттер бар, яғни ол қосымша тағамдар ретінде соны күніне 2-3 уақыт беруінен болады, ал негізінде 1,5 жастағы бала общий столдан барлық тағам жеу керек. Ет тағамдарын, сүт тағамдарын, айран, е, 1 жастан бастап бала үлкен адам сияқты общий столдан тамақ жеу керек. Жалпы омыраумен енді тамақтандыру ғой баланы біздің тақырыбымыз. Қалай ережелері омыраумен тамақтандырған кезде қандай ережелер сақтау керек жас ата-аналар? Яғни біз нәресте туылып болғаннан кейін перзентханадан шыққаннан кейін 3 тәуліктен кейін перзентханадан шығады. Ол жерде де кеңестер беріледі неонатолог дәрігерлерменен. Одан кейін үйге келгеннен кейін біз патронаттық, яғни үйге барып нәрестені, ананы қараймыз жағдайын. Сол кезде қараған уақытта біз ананың өзінде қараймыз, яғни омырауды, сонымен қатар сасокты қараймыз, үшін қандай жағдайда екен. Егер де бірінші босам жатқан жас ана болатын болса, оның күтімін туралы біз мақлұмат береміз. Яғни ол күтіміне келетін болсақ, жылы суменен әрбір емізердің алдында ана жуып отыру керек, тазылап отыру керек. Өйткені омырауды егер де жиі жуып тазылап отырмаса, нәрестенің аузында стоматит пайда болуы мүмкін. Соны алдын алуымыз керек. Одан кейін барып нәрестені, яғни бірінші босанған ана болатын болса, яғни трещиналар болуы мүмкін, жарықтар болуы мүмкін. Сонымен қатар ұшы қысқа болуы мүмкін, дұрыс шықпаған болуы мүмкін. Ол жағдайларда біз массаж жасауға кеңес береміз, контрастный душ қабылдауға кеңес береміз. Сүттің мөлшері аз болып жатады кейбір аналарда, шағымданып жатады. Ол жағдайда біз сүттің лактацияны көбейтетін дәрілер жазып береміз. Сонымен қатар контрастты душты кеңес береміз. Өйткені ол да омырау бездерінде, яғни қан айналымды жақсартып, сүттің бөлінуін, яғни күшейтіп отырады. Көмектеседі. Иә, сонымен қатар анаға көп уақыт демалуға кеңес береміз. Ешқандай психологиялық жағынан стресстер болмау керек. Өйткені стресстік жағдайлар болса, ананың сүті жоғалып кетуі мүмкін гормональдық фонда. Одан кейін барып егер де барлығы жақсы болатын болса, нәрестенің, яғни индивидуалды тамақтандырады. Қазіргі таңда бала қанша уақытта жылап жаңағы сүтті қажет етеді, сол уақыт аралығында баланы тамақтандырып отыру керек. Дұрыс ғой? Дұрыс. Түнде де бала оянып тамақтанады. Яғни 2 сағат сайын дұрыс қой еміз отыру? 2-3 сағатта еміз керек. Кейбір жағдайларда болып жатады, ата-аналар бізге келген кезде аналар айтып жатады, 1,5 сағат сайын сұрайды деп, көбінесе ер балалар кішкене құмарлай болады. Қалыпты жағдай. Қалыпты жағдай. Өйткені әрбір ананың сүті өзінің нәрестесінің организмінің, яғни ағзасының қажеттілігіне қарай өзгеріп отырады. Яғни нәресте мен ана 9 ай бірге болғандықтан ана баласы аш болған уақытта сигнал барады. Белгі барады. Белгі барады, яғни ананың уже омыраулары ауырып, ісініп бастайды. Бізде даже аналар айтып жатады, оқу-оқитын студент қыздар болып жатады ғой, босанып жатқан. Сол кісі де айтып жатады, мен емтиханда отсам, осында-осында жағдайлар болды. Сіздады, осы дұрыс па, дұрыс емес па деп, кейде қорқып жатады, мастит болып қалған жоқ па деп. Біз айтамыз, ол қалыпты жағдай, егерде омырау сүтінің
түсі өзгермесе, омыраудың өзінде жарықтар болмаса, өзгерістер болмаса, температура жоғарламаса, ол қалыпты жағдай болып табылады. Яғни ол атаны сол кезде нәрестені, яғни баланы қоректендіруіне, тамақтандыруға мүмкіндігі болмаса, ол сыжып өтеп тастайды, сауып тастайды. Рахмет, Жанар ханым, осы жерден әңгімемізді тоқтатып, қоңырау қолдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіздер ме, мен келген дәрігерге сұрақ қояйын деп едім. Ананың сүті пайдалы ғой, бірақ қазір мен белгілі бір жағдайларға байланысты қазір емізе алмаймын. Бірақ балаға жаңағы сместер берген болатын, нестажей, нан, бірақ олардан аллергия шықты да. Енді мен ана молочный кухнядан беретін жаңағы айран бар ғой, биолакт. Соны берсем, ол қажетті дәрумендерді ала ала ма бала? Рахмет. Яғни бұл кісі айтып жатыр, бірнеше сместі атап өтті. Аллергиясы бар дейді. Жасын сұрамақтық баланышы қанша айда екен. Бір жасқа дейінгі деп ойлап жатыр қазіргі таңда. Негізі, егер де қарапайым жәнде қоспаларға аллергиясы болып жатса, яғни емді қоспаларды беруіне кеңес беремін. Өткені биолакт ол құнарлы жағы сүт өнім болып табылады. Бірақ ол ана сүтін ешқашанда алмастыра алмайды. Биолактқа қарағанда, яғни мынау адаптированный, яғни емшек сүтіне, ана сүтіне жақын сместерді берсе деп кеңес берем. Бұл таңда енді жарнама емес, бірақ жағы нанды айтып жатсыз ғой сіз. Наннан көрі нутрилон смес бар, сода именно пепти аллергия деген несі бар. Яғни аллергияға қарсы. Аллергияға қарсы, аллергияны емдейтін, яғни бөртпе шыққан уақытта беруге болатын қоспа болып табылады. Осы қоспаны алып берсе деген кеңесім бар. Рахмет, біздің көрерменіміз өзіне керекті мағлұматты алды деп ойлаймыз. Жалпы жаңағы омырау мен емізудің ережесіне тоқталып өтейік. Жалпы жаңа қандай пайдасы, зияны, күтімі жайында айтып кеттік қой омыраудың. Енді баланы жатқызып емізген дұрыс па, отырып емізген дұрыс па? Жалпы қалай ұстау керек баланы омырау емізіп жатқан кезде? Тұншығып қалмау үшін, бала басын қозғалта алмайды мысалы, шаш алып қалмау үшін, соған тоқталсаңыз. Яғни омырау мен емізген уақытта ана біз технологиясын, яғни көрсетеміз. Егер де бірінші жағында туған ана болатын болса, міндетті түрде біз үйге патронаттық барған кезде, қарауға барған кезде міндетті түрде анасын баланы қалай емізетін бізге көрсетуін талап етеміз. Ана біздің көзімізде емізіп көрсетеді қалай емізетін. Яғни технологиясында бірінші кезекте кесір тірлігімен жасалынған болсын, операциялық жолменен, немесе өзі босанған әйел болса да, жаңдегі разрыв деп жатады ғой, ондай болса да біздің кеңес беретініміз, яғни ана міндетті түрде отырып тұрып емізсе деген. Өйткені ана да босану деген ол оңай процесс емес, ананың организмінде шаршайды, сол себептен әлсізденеді де организм. Ана жатып емізген уақытта біріншіден баланы жұмсақ поверхностьта жатқызады, яғни кроваттың, кереуеттің үстіне. Сол кезде өзінің омырауымен баланы ұйықтап кетіп, тұншықтырып алу қауіп бар. Сол себептен осындай жағдайлар тіркелген. Түн болса да, күн болса да отырамыз. Түн болсын, күндіз болсын. Яғни өзіне ыңғайлы қылып, арқасына жағы жастықты қойып, ыңғайланып отырып, тіптіке 90 градуста отыру міндетті емес. Яғни одан кейін барып отырған уақытта баланың басын жоғары ұстайды қолына, денесі төмен, яғни 45 градус деп айтуға болады. И живот к животу деп айтамыз біз. Баланың іші ананың ішіне тікелей жанасып тұру керек. Содан кейін барып, яғни омыраудың ұшын берген уақытта полностью ареола дейміз ғой, полностью нәрестенің аузына кіріп отыру керек. И сонымен қатар жоғарыдан қараған кезде баланың жоғарғы ерні, яғни ареоланы полностью ұстап отыру керек. Ұштықты толығымен ұстап отыру керек. И төменгі жағынан қараған кезде төменгі ерні сыртқа қатты баланы шығып отыру керек. Соған қараймыз. Яғни дұрыс ана емізбейтін болса, прикладывать етпесе, онда ауа кіріп кету мүмкін. Яғни бала емген уақытта дыбыстар шығара бастады, шолпылдетіп. Сол уақытта ауа кіріп, балада іштің кебуі болады, нәресте түнімен ұйықтамайды. Жанар ханым, кешіріңіз, әңгімемізге жалғастырайық. Бізге ұялы телефонын хабарласып тұр екен көрермен. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз.
Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Менің немерем 6 айда, 6 ай болды туғанына. Іші кебе береді. Осы кезде омыраумен қалай емсе болады. Аха. Тағы қандай да белгілері бар ма басқаша? Бірінші балаңыз ба? Бірінші баласы ма? Екінші немерем, иә. А, екінші немересі. Жақсы, онда мұқият тыңдап алыңыз. Біздің маман кеңес береді сіздерге. Аха, жақсы, рахмет сізге. Яғни, жаңа айтып жатқандай, іші кебеді деп айтып жатқаныңыз, ол яғни біріншіден ол ананың тамақтануына байланысты. Анасы баланың іші кеппеу үшін қазір өзіңіз де біліп жатсыз ғой, барлық көкөніс жеміс-жидектердің барлығы шығып кетті. Жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, іші кебеді деп, егер дұрыс бала ұшын енбесе, дұрыс ауызға салмаса, соның өзі бір себеп. Иә, соның өзі бір себеп болады. Өйткені кейде бір қарап жатамыз, ана өзі бір жақта, баланың денесі бір жақта, иә, бала бұлай жүрмейді ғой, бір көремін өзім. Немесе отырып, жағы бала екі бұттың арасында тұрып-тұрып та ем жатқан балаларды көріп жатамыз. Ол негізі дұрыс емес. Ол олай емізген дұрыс емес. Өйткені ол біріншіден неше түрлі. Біріншіден емген уақытта, яғни бала ол сүтке шашалып қалуы мүмкін. Шашалу арқылы, яғни аспирационный синдром дейді, ауруханаға түсуге дейін, госпитализировать етуге дейін жағдайға келуі мүмкін. Одан кейінгі екінші бір жағдай ол аспирационды пневмония, яғни ол бала нәресте шашалған уақытта сол сүттің қалдықтары, яғни өкпеге бронх тініне түсіп кетуі мүмкін сол моментте. Одан кейін ана, яғни немесе учаскелік дәрігерді үйінен шақырады, немесе жедел жәрдемді үйінен шақырып ауруханаға жатқызылады. Ондай жағдайлар да болып жатады. Яғни сол себептен емізуге көп мән беру керек, технологиясына, техникасына, қалай отыру керек, қалай емізу керегіне. Сонымен қатар, ана бірінші кезекте өзінің тамақтануына, өмір сүру салтына көп мән беру керек. Міне, осыған тоқталыңызшы, қазір ғана іші кебе береді, мүмкін анасы дұрыс тамақтанбай жүр. Иә. Жалпы ана қалай тамақтану керек? Ол да болуы мүмкін. Яғни ана, яғни перзентханадан шыққан уақыттан бастап, біз ет тамақтарды көп жеуіне кеңес береміз. Сорпа. Иә, сорпа жеуіне көп кеңес береміз. Өйткені еттің құрамында өзіңіз де білесіз, көптеген темір бар. Ана да, нәресте де 6 айға дейін, яғни темір көп болса, организмде көп поступляция, онда организмде баланың гемоглобині жоғары болады, и нәрестенің сыртқы факторларға төтеп беру жоғары болады. Өйткені біз 6 айға дейін, өздеріңіз білесіздер, календар бойынша ең қажетті деген екпелерді саламыз. Сол себептен осы жас аралығында біз нәрестені ауыртпауға тырысуымыз керек, уақытылы алу үшін. Яғни тамақтанған уақытта сбалансированы болу керек, көмір суға бай, ақуызға бай, майларға бай тағамдарды ана жеу керек. Біздің кеңес қарсы болатын тағамдарымыз, яғни газированный жағында напитоктарға қарсымыз, сонымен қатар фастфудға қарсымыз біз. Одан кейін барып, қазір біліп отырсыз, жеміс-жидектердің барлығы шығып кетті, сырттан келіп жатыр. Сол жеміс-жидектерді пока өзіміздің елде жағында күн жылыған, күзге таман піседі ғой барлығы, сол уақытқа дейін кішкене шыдамдылық танытып. Негізі бала еміп жүргенде көкөністер жеуге болмайды, иә? Көкөністер жеуге болады, бірақ мерзімі бойынша ше. И бір күнде, иә, бір күнде мысалы бірнеше жеміс-жидекті, көкөністі жеуге біз кеңес бермейміз. Өйткені баланың, яғни асқазанның ішек жолы ана не жейді, сол омырау арқылы беріледі де, и жаңағыдай қорытпайды. Қорытпай, құсуы мүмкін бала, сонымен қатар іші кебуі мүмкін. Іш кепкенде оңай зат емес, ол ата-ана да ұйықтамайды, бала да шырылдап жылайды, мазастанып, енді үйдегі атмосфера бұзылады. Яғни ана да өзінің тамақтануына дұрыс көп мән беру керек. Қадағалау керек. Жақсы, осы тұста бізге хабарласқан тағы бір нөмір екен, қабылдайық қоңырауын. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ма? Қайырлы күн. Мен бірінші балам дүниеге келген кезде, жаңағы бір жақ омырауымды көп емей бергендіктен, екінші омырауымды сүт қайтып кетті. Одан кейін екінші балам дүниеге келгенде де, екінші омырауымды емістен бәрібір одан сүт шықпай қалды да. Үшінші балада да солай болуы мүмкін ба? Сосын кейін ол қалай сүт шығаруға болады қайтадан? Жалпы омырауға зиян емес па ол жаңағы бір жақта сүт болып, бір жақта сүт болмау деген сияқты? Рахмет сұрағыңызға. Болады ма сонда? Негізі ондай жағдайлар болып жатады. Бұл кісіге кеңес берерім, яғни үшінші балада біз айта алмаймыз, дәл солай болады, болмайды деп. Өйткені ол жүктілікті
жоспарланғанына байланысты, жүктіліктің қалай өткеніне байланысты, токсикоз, гистоз, сонымен қатар хроникалық жағы, созымалы аурулары бар жоғына байланысты анасының негізі кеңесім мамолог маманға көріну керек. Өткені организмде, яғни ағзада, бұл гормональдық фонда, яғни мидың сигнал арқылы, яғни сүт бөлініп отырлады, сол септен екі омырауы да негізінде бірдей болу керек. Сонымен қатар, жағы айтып жатыр ғой, бір омырауымды көп емізем деп. Бір омырауында сүт жоқ деді ғой сосын. Сүт жоқ болғаның өзінде де бұл ана емізу керек. Өткені сасайтын рефлекс дейді. Бала емген сайын миға, яғни сопақша миға сигнал барады. Мұнда сүт керек. Мұнда сасайтын рефлекс болып жатыр дейді. Нәресте сорған уақытта. Яғни сонымен қатар ол нәресте өзіңіздің бала болғаннан кейін сіз омырауға прикладывайтынға сіз өзіңіз еміреніп, жақсы көріп, нәрестені баланы емізесіз ғой, сол себептен ол сүт бөліне бастайды. Сразу сол моментте 2 литрлі, 1 литрлі бөлінбейді ол, біртіндеп күннен күнге жоғарылайды. Сонымен қатар сол омырауға массаж жасау керек. Күнделікті массажын жасап, сүті жоқ жерге, сүті жоқ омырауға. Сонымен қатар дәрі-дәрмектер тағайындалады бұл анаға. Екінші омырауда бар екен деп сол ғана омырауды емізе беруге болмайды. Өйткені ертең ол косметикалық түрде де баланы омыраудан айырған уақытта екі омыраудың көлемі өзгеріп кетеді уже. Екі түрлі болып. Екі түрлі болып. Видите, әйел адамға да кішкене дискомфорт алып келеді келесі өмірде де. Яғни осындай жаңағы бір омыраудан шықпаған жағдайда ең бірінші балаға емізу керек дегенмен де бала жоқ болса да емізу керек. Екіншіден ухалалар жасау керек. Және дәрі-дәрмектер керек. И контрастты жаңа душын алу керек. Осылардың барлығы көмектеседі. Көмектеседі. Біздің көрерменімізге сіздің жауабыңыз ұнады деп ойлаймыз. Енді біз өзіміз естіп жатамыз, көріп жатамыз. Осы тіпті таныс қыздардан да көремін, баланың мұрны бітелсе, жаңа шашалса, осы сүт омырау сүтін мұрнына тамызып жатады, көзіне тамызып жатады, біреулер құлағына. Осы қаншалықты шындық, ол дәрілік қасиет бере ала ма? Осы мұрнын ашып жібереді деп айтады, ол шын ба жоқ әлде ол сұйықтық құйғаннан, кез келген сұйықтық құйсаң мұрны ашылып кете бере ме баланың? Иә, ондайды өзіміз естігенбіз. Негізі болады ма? Негізінде үлкен жастағы аналар ғой көбінесе жасайтын, жастар ондайды жасамайды. Өйткені енді омырау сүті ол жаңағы гигиеналық тұрғыда тазасына таза ғой, бірақ ол тамақтану үшін арналған. Ол құлақты тазалағанға, көз мұрын тазалағанға арналған. Бірақ мұрны ашылып кетеді. Ашылғанда мұрынға тұзды суды тамызсаңызда мұрын ашылады. Ашымай ма деген? Жоқ. Яғни қазір тамшылар көп қой. Изотоникалық дейді, изотоникалық тамшылар, олар ашты емес, олар мұрынның қуысын құрғатпайды. Яғни сонымен күнделікті ана, яғни баланың мұрынын күтімін жасау керек. Біз оны да патронаттық неге барған кезде үйретеміз, көрсетеміз, туруын да мен тазалау керек екен. Яғни ухачистка менен мұрынды ешқашында тазалауға болмайды. Өйткені мұрындағы маңқаны ары қарай ана итеріп жібереді. Одан кейін аспираторлар бар қазіргі таңда, қолдан жасалынған аспиратор бар, ауыз арқылы қолданылатын автоматтық түрдегі аспираторлар бар. Солар арқылы мұрын қуысын тазалау керек. Яғни ана омырау сүтін тамызып ашқан дұрыс емес. Дұрыс емес. Медицинада ол дәлелденбеген нәрсе деңізші. Омырау сүті енді таза ғой, таза, бірақ ол тамақтануға арналған. Жақсы, түсінікті. Енді көп ата-аналар қазір баласын емшектен шығарып жатады ғой. Біреуге апарып береді, күйе жағы қорқытып қояды. Жалпы сіз маман ретінде кеңес беріп өтіңізші, қалай баланы омыраудан шығарған дұрыс? Оны алдамай, қорқытпай, жалпы өзінің уақыты келгенше немесе еме берсе 3-4 жасқа келгенде бала өзі қойып кетеді ма? Жоқ әлде оны міндетті түрде қинап шығару керек па солай? Мысалы біз шай ішпесек басымыз ауырады деген сияқты, баланың да мысалы ембесе басы ауыратын шығар, бірдеңе жетіспей тұратын шығар деген сияқты. Жоқ, енді бір жағынан қазіргі таңда аналардың өзі де омыраудан ертерек айыруға тырысады. Өйткені бір жыл үйде отырады, бір жылдан кейін уже декреттік жаңағы демалысынан жұмысқа шыққысы келеді. Енді ол отбасының өзінің ішкі жағдайына байланысты ғой, енді ол бірнеше факторлар әсер етуі мүмкін, соған байланысты кейбір аналар бізде даже 6 айында бала сәпсем кішкентай уақытта да, иә, ол бала енді сондай уақытта да жұмысқа шығып жатады. Бірақ негізінде біз міндетті түрде 2 жасқа дейін емізуге кеңес береміз. Бірақ мен өзім практикамда болған 4 жасқа дейін емізген ана, яғни бала 3 жас 8 айында
біз міндетті түрде сұраймыз ба, әлде омырауымен емізесіз ба деген бізде өзіміз сұрақтарымыз бар. Арнайы. Арнайы. Үнемі приемда қабылдауда болған кезде сұрайтын. 3-8 айлық бала сұраса мамасы емізем дейді. Сүт бар ма десем, сүт бар дейді. Сүт бозылмаған. Сүт бар екен анаға біліне ма өзіне? Иә, омырауға келіп отырады ғой сүт. Бірақ ол, яғни 2 жасқа дейінгі мысалы, ана мүмкіндігі болып жатса емізгенде, ол тек қана омыраумен ғана емізбейді ғой. Ол қосымша тағамдардың барлығын береді. Өткені тек қана омырау сүтіменен бала қанығады, яғни ағзасы 6 айға дейін ғана. 6 айдан бастап тек қана омырау сүті балаға аз болып табылады. Яғни қосымша тағамдарды енгізу арқылы, өткені бала 5 жасқа дейін өте интенсивті түрде өседі ғой. Баланың өсуі, интеллектуалдық өсуі, психологиялық жағы өсуі артта қалмау керек. Сол себептен тек қана омырау сүтімен емізсек, ол жеткілікті емес. 6 айға дейін тек қана омырау сүті жеткілікті. 6 ай мен 1 жастың арасынан бастап, біз біртіндеп қосымша тағамдарды енгізу арқылы баланың рационын кеңейтеміз. 1 жаста бала общий столдан барлық тағамды жеуге уже организмі, яғни дайын болу керек. Енді жалпы сіздердің өзіңіздің тәжірибеңізде кездесті ма, мысалы, өздігінен бала 2 жасқа келгенде, 1 жасқа келгенде емшектен шығып кетеді, өзінен өзі шығып кетеді, ембей қояды мысалы. Сондай балалары бар ма жалпы? Жоқ әлде ол өзін қинап шығармағанша, олар еме бере ма? Жоқ, ондай балалар да болады. Мысалы, кейбір балалар жағы сүттің анасы қандай тағам жейді, тағам жеуіне байланысты сүттің құрамы өзгеріп, дәмі өзгеріп отырады. Дәміне қарай. Дәміне қарай. Яғни балада баланы талдай алмайсыз ғой. Бала ол дәміне қарай сүттен жағдай отказ беру мүмкін. Яғни бала уже емісі келмей, общий столдағы тағамдарды жегісі келіп, сұранып, сол тағамдарға ешқандай қиындықсыз, қорқытпай бала жағы өтеді. Негізі бұл емшектен, яғни омыраудан шығарудың өзі, ол белгілі бір этаптардан тұру керек, яғни баланы бүгін, мысалы, күнне 5-6 рет емізіп отырып, ертең сразу шорт кесіп, баланы емшектен жағында шығаруға кеңес бермейміз. Өткен ол балаға психологиялық түрде ол стресс болып табылады. Яғни бір күн 4 рет емізсең, бір күні 3 рет емізсең, одан кейін 2 рет емізсең. Яғни емізудің санын азайту арқылы қосымша тағамдардың, яғни общий столдан беретін тағамдардың санын жоғарылату арқылы біз баланың организмін дайындаймыз. Одан кейін барып бала қиналмай, жақсы стресс алмай омыраудан өзі шығып кетеді. Жақсы түсінікті. Жанар ханым, біз бағанадан бері осы омырау сүтінің балаға пайдасы жайында айтып жатырмыз. Жалпы баланы емізгеннің анаға қандай да бір пайдасы бар ма? Ананың бойында өзгерістер болады ма, осыған тоқталсаңыз? Әрине, балаға деген пайдасы өте жоғары, анаға деген де пайдасы өте жоғары. Яғни біз қазіргі таңда жас аналар болсын, үлкен жастағы аналар болсын, міндетті түрде айтамыз, яғни өзіне қалпына келуіне, сонымен қатар жатырдың, яғни ана баланы емізген сайын, яғни организмде окситоцин деген гормон бөлініп отырады. Бұл гормонның әсері, яғни жатырдың жиырылуын, яғни тездетеді. Яғни өзіңіз де білесіз, яғни физиологиялық түрде ана босанғаннан кейін, яғни жатыр өзінің эластикалық қабілетінен айырылып, яғни созылады ғой, керіледі ғой нәресте жатырда болғандықтан. Соны қалпына келуіне тартылады, жиырылады. Яғни окситоцин гормоны ол жақсы именно жатырдың бұлшық еттерін жиыратын гормон болып табылады. Соның өндірілуіне көп әсерін тигізеді, атсалысады, көп мөлшерде өндірілуіне емізген сайын, яғни жатырдың жиналуы, тарылуы неғылып, и ананың өзінің енді фигурасы деп айтамыз ғой, яғни қалпына келуі, жоқ, керісінше қалпына келуіне, яғни жатырдың қалпына келуіне көп әсерін тигізеді. Яғни әйел адам неғұрлым баланы үлкен жасқа дейін емізсе, соғұрлым анаға да ол пайдалы. Үлкен жасқа дейін емізген. Үлкен 2 жас, 3 жас дейін емізгені. 2 сағат, 3 сағат сайын деп айтып жатыр ғой. Солай емізген сайын окситоцин гормоны көп мөлшерде бөлініп, яғни жатырдың тез қалпына келуіне. Яғни әйелдің әйелдік келбеті қалыптаса бастайды ғой бәрібір, иә? Дегенмен де гормондары ойнайды, неғылады. Енді анаға да балаға да теңдей пайдасы болып тұр ғой бұның, иә? Жалпы мен өз басым көремін, көп құрып, кешіріңіз, осы жерде бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ма? Мен сұрағымды орысша қойсам болады ма екен? Қайырлы күн. Иә, қойыңыз.
мына лактация дейді ғой, кальцийдің көп требует большого как выброса кальция, что ли, вот при лактации. Сон бәрін әйелден алады ғой, әйелдің ағзасынан. Ал енді әйел адам сол емізген кезде, бала емізген кезде кальций қосымша жеп отырса, ол балаға әсер етпей ма? Мысалы, мен кенже балам 6 айында төбесіне темечка дейді ғой, 6 айында бітіп кетті. Вот, сол себеп болды ма деп мен ойлаймын. Өйткені маған врачтар айтты, педиатрлардың 6 айында ол бітпеу керек деді. Вот сол себеп болды ма деп соны ойлаймын. Сондықтан кальций жеп тұру керек па, жемеу керек па, сол жағынан айтып бересіз ба? Түсінікті. Рахмет. Сіздің көрермендер орысша қоямын деп осылай қазақша қойып жатады өздері. Түсіндіңіз ғой, сұрағын? Иә, түсіндім. Яғни бұл кісінің айтуы бойынша 6 айында баласының еңбегі, яғни үлкен еңбегі жабылып қалған. Яғни оған да бірнеше көрсеткіштер бар. Яғни нәресте туылғаннан бастап біз міндетті түрде қай уақытта туылғанына мән береміз. Егер қыстың күні, күздің күні күн сәулесі аз уақытта туылған нәресте болатын болса, жаңағы ана айтпақшы, кальций препараттарын D3 витаминді, яғни кальцийді анасы мысалы кальций препаратын ішсе, ол кальций асваиваться ету керек организмде. Қорытылу керек. Қорытылу керек, сіңу керек организмге, баланың организміне. Сол сүт арқылы берілген екен. Сол себептен күн көзі кальций жақсы мөлшерде қорытылу үшін D3 витамині керек. Ол бізде, яғни күн салқын болып, қыс мезгілі болып жатқаннан кейін біз D3 витаминді сырттан енгізіп отырамыз. Профилактикалық неде баланың еңбегі үлкен болмауына, одан кейін барып тез жабылмауына біз көп көңіл береміз. Бұл кісі дұрыс айтады, 6 айында ерте жабылып қалған. Негізі бір жасқа таман жабылады, 10 ай менен бір жастың аралығында. Оған да омырау сүті әсер етеді ма? Әсер етеді. Яғни жақсы кальцийға бай омырау сүті болса, сүтте ол тез жабылады, иә? Омырау сүтінде міндетті түрде кальций бар. Бұл кісі сырттан, яғни кальций көп мөлшерде, білесіз ғой, босанған әйелдің, яғни сүйектерін бәрі босап, тістерін бәрі босап, кальцийдің саны азаяды организмінде. Бұл кісі өзінде қалпына келтіру үшін кальций препаратын сырттан ішкен. Видите, соның әсерінен баланың еңбегі тез жабылып қалды деп уайымдап отыр. Тез жабылғанда енді тұрған ештеңе жоқ. Самый главный жағы. Нәрестенің аймайы бір жасқа дейін бізге аймайы келіп отырады. Қабылдауға, яғни біз сол уақытта баланың бас шеңберінің өлшемін алып отырамыз. Басы өсіп отырса, өзінің, яғни декреттік деңгейіне сәйкес келіп отырса, оның ешқандай зияны жоқ. Одан қорқудың да қажеті жоқ. Ал жаңағыдай кальций препаратын сырттан ішпеудің несі, яғни ана нәрестені туып болғаннан кейін көбінесе біз сүт тағамдарын көптеп жеуге кеңес береміз. Егер де тістері түсіп, жағдай қатты клиникалық көріністер болып жатса, міндетті түрде кальций препаратын ішпес бұрын лабораториялық түрде қандағы кальцийдің, фосфордың деңгейін біліп алып, содан кейін барып дәрігердің нұсқауыменен кальций препаратын ішу керек. Иә, ол негізі зиян емес қой, ерте жабылған еңбекте. Ол өзінің физиологиялық дамуына байланысты ғой. Негізі баланың қосымша кальций қабылдағаны бар, және жалпы өзінің дамуы бар баланың. Басы ары қарай егер де өсіп жатса, онда ешқандай зияны жоқ. Зияны жоқ. Иә, бас өсу керек. Негізі соны қадағалау керек қой, бұл көрерменіміз. Иә, түсінікті деп ойлаймын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Осы мен балам қазір 2-де, әлі емеді. Айтып жатады ғой, кейбіреулер 4-ке шейін, 5-ке шейін еме берсе жақсы қайта деп. Ал тағы бір адамдар айтады, туыстарым ол көк сүт болып кетеді, одан ешқандай пайда жоқ дейді. Шығарып тастаған дұрыс па, әлде тағы еме берсін ба? Негізі еміп жүр ғой өзі. Енді құмарланып емсе менің ойымша еме берген. Сіз не дейсіз? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Бірақ енді көк сүт болып кетеді, біздің енді апаларымыз, үлкен кісілерді білесіздер ғой. Көк сүт болып кетеді дейді, оның пайдасы жоқ, оны неге емізе бересің? Оданша қосымша тамақ бер дегендегісі ғой енді. Иә, бір жағынан апалардікі де дұрыс. Өйткені тек қана жаңағы сүттің құрамын өзгеретіні рас. Яғни бұл баланың, 2 жастағы баланың жаңағы сүт ему арқылы ол әдет болып кетуі мүмкін. Тек қана әдет, барып еміп не алып отырады, а ол су ішкенмен тең болады. Ешқандай жаңағы құнары жоқ. Бәрібір организмге су керек қой? Жоқ, су керегіне керек қой. Просто жаңағыдай емшек сүтін емумен
қатар бала міндетті түрде құнарлы тағамдарды жеу керек, чтобы баланың салмағы, жағы бойының өсуі, физикалық өсуі, психологиялық жағынан өсуі артта қалмасын. Тек қана емшек сүтімен 4 жасқа дейін, 5 жасқа емізсе, ол бала бір жағынан ерке болып кету мүмкін. Одан кейін сөйлеу, яғни ол емізген кезде, білесіз қой, тілшік, тіл, нен бәрі акты қатысқаннан кейін, ол баланың сөйлеуіне, ры әріптерін жағы айтпай, кеш сөйлеуіне, сонда кер әсерлері болуы мүмкін. Яғни бұл кісіге тоқтату керек осы кезде, е? Бұл кісіге қазіргі таңда, яғни педиатр дәрігермен кеңесу керек, өткен мен баланы көріп тұрған жоқ. Баланың деңгейіне қарай. Яғни өсуіне, жағы өзінің сверстниктеріне, қатарлас балармен дамуы сәйкес келе ма, сәйкес келмей ма, артта қалып жатыр ма, немесе ілгерілеп жатыр ма, ілгері жүретін балаларда болады. Соған қарай, яғни корректировка жасау керек бұл кісіге. Біз яғни көру керек жағдайына қарап дейсіз ғой. Бойын салмағын сөйлейді, сөйлемейді. Иә, біз көріп жатамыз, менің бір таныстарым да бар, баласын 1,5 жаста, 2 жасқа толар толмас шағында осы омыраудан шығарды. Шығарған кезде бала енді басы ауырып, азып, тозып, ыстығы көтеріліп сөйтіп кетті. Одан кейін қосымша тамақтар жей бастады. Сондай бала қиналған кезде қайтадан омырау сүтін бере салса болады ма? Енді баланы қинамай, жоқ әлде міндетті түрде оны қинап, сөйтіп шығару керек па? Жоқ, ол міндетті түрде қинап шығару керек емес, балаға стресс жасап, айтып жатырмын ғой, дайындау керек баланың организмін, дайындау керек жаңағыдай. Сразу шорт басып, болды, ертеңнен бастап сен ембейсің деп алып тастауға болмайды. Баланың организмін дайындап, қосымша тағамдарды көп мөлшерде жеуіне, общий столдан сорпаларды, жаңағы ботқаларды жақсылап жеуіне, витаминдердің организмге көптеп түсуіне қарап, соған қарай жағып беру керек. Түсінікті. Бізде мысалы баланы құса беретін деп білеміз. Еміп алады, құсады, еміп алады, құсады. Бұған не себеп? Яғни еміп алып құсуы ол бірнеше жағдайға байланысты болуы мүмкін. Ол бірінші, егерде жағы еміп болғаннан кейін баланы міндетті түрде тік ұстау керек қой, вертикальді қалыпта. Егер тік ұстаған уақытта бала лақылдатып құсатын болса, онда ол неврологиялық түрде болуы мүмкін. Міндетті түрде невролог маманына көрсету керек. Ал егер де бала тек қана кекіріп атырышқа жасайды ғой, ауа кіріп кеткеннен кейін атырышқа жасап құсатын болса аз мөлшерде, онда ода тұрған ештеңе жоқ. Ол қалыпты жағдай. Ол қалыпты жағдай. Жақсы, енді біздің хабарымыздың уақыты да өз мәресіне жетіп қалды. Жанар ханым, сіздің осы біздің жас ата-аналарға, көрермендерімізге беретін кеңесіңізді айта кетсеңіз. Қандай кеңес бересіз осы омыраумен емізіп жүрген ата-аналарға? Кеңесім, яғни жас аналар болсын, үлкен жастағы аналар болсын, міндетті түрде омыраумен емізуді тоқтатпаңыздар. Бір жас болсын, екі жас болсын, мүмкіншілік болғанша омыраумен емізу керек. Өйткені омырауды емізу арқылы сіз балаға көптеген иммундық клеткаларды, иммунитетті жоғарылатын антиденелерді беріп отырасыз. Сонымен қатар өзіңіздің мейіріміңізді төгу арқылы баланың сізге деген қайтатын мейірімі де сол мөлшерде болады. Яғни тек қана тамақтандырып қана қоймай, мейірімді де бере аласыз дейсіз ғой, осы ана сүт арқылы. Яғни ана сүтіне ештеңе теңгелмейді әрине. Сізге Жанар ханым көп-көп рахмет, осы уақытыңызды бөліп біздің көрермендерімізге үлкен мағлұмат бергеніңіз үшін. Қымбатты телекөрермендер, біздің бүгінге хабарымыз осымен аяқталды. Басты байлығымызды бағалай білейік, келесі кездескенше сау болыңыздар.